Эфирде яңалықлар атналық программасы шығарылышы, студияда Айрат Мұхамедханов, хайырлы кеш, алдағы ярты сағатта. Нефтехим жамғатында экология мәселелері күн қадағында. Нефтехим өзінің имиджін көтеріп, именно табиғи салу бойынша үлесін кірді. Оның аша елінен 5 мыңнан артық машина ауызы. Машиналарының потоклары ойырым болашақ. Шының үшін бір қайда топкаларда болмашақ. Градерный ол заводлардан келе тұрған соны суыта тұрған әйбір. Бұлай тәмәмланғанша 9800 дәне суғарғышыны сөте бітірі бұрышы тұра. Біздің заман жиңу дипломы нефтехимиклар коллективында. Сахнаға шығып бітін әсәні құсаттық бітіңіз біздің білген әсәні. Ол бірінші орденін 26 ешінде алған. 26 еште алдым мен. Шынан сұң неға кеу ешіктейміз, ол маңызым шықмаз еді өште. Қарашылы көп. Қызметте Шауазы газетсіна 21 октябрда 25 ел. Узған атында Түбен Камыда Татарстанда экология қам іштимағы кейінліктер елін оздыру бойынша Ештіру комитетінің кеңейтілген отырышы ұзды. Онда нефтехим жамғияты жетекшілігі де қатнашты. Кеңешмеде генерал директор орынбасары баш инженер Ильфат Шарифуллин доклад белән чыкты. Анда компания тарафынан экологияны яхшыртуға юнәлдірілген чаралар аталды. Олға таба қойылған борышлар яңғырады. Бұл турада толырақ алдағы материалда. Кеңешмеге қадар әлігі шарада қатнашшылар үшін шәһәр комсәнәғәт зонасы бойынша экскурсия ұйыштырылды. Оның барышында Түбән Камыда тирәк мұхитын сақлау бойынша күрелә торған шаралар турында мәгълүмәт берілді. Қатнашшылар арасында республиканың барлық сәнәғәт предприятия вәкилләре бар иде. Оннан соң Татарстан премьер-министрі Алексей Песошин, экология һәм табиғи ресурстар министрі Фәрит Абдулғаниев, шәһәр башлығы Айдар Метшин, нефтехим жәмғияты генерал директоры Азат Бекмурзин һәм республиканың сәнәғәт предприятия вәкилләре атмосфераны һәм ағым суларны тикшерә торған автоматлаштырылған монитор торинг системасы орнаштырылған машиналарны қорады. Кеңешмеде бірінші болып шығыш жасаған экология министрі Фәрит Абдулғаниев ағым суларын шесарту мәселесіне қоғылды. Хәм бұйын әлшті нефтехим жәмғияты мақсатты іш алып барады дейді. Теманы нефтехим жәмғиятының генерал директор орынбасары баш инженер Ильфат Шарифуллин дауам етті. Ол биолог шесарту құрылмаларында барған реконструкция турында сөйледі. Оның бірінші этапында хужалық күнкөріш ағымдарын механик шесарту өзелі тулайым яңартылды. Береде өзгертіп құрылышы дауам етті. Екінші этапта сәнәғәт зонасынан келе тұрған ағымдарды механик шесарту өзелі реконструкцияланды. Август ахырында күзәтчілік қызметі вәкілдерін нефтехимнің яңартылған биолог шесарту құрылмалары біле таныштырдылар. Табиғаттан пайдалану өлкәсін күзәтті бойынша федерал қызметнің Татарстан бойынша идарасы жетекшісі Фәрит Хайретдинов көргендеріне нәтиже жасап бұлай деген еді. Бүгінгі күнде Түбән Камыда нефтехимнің предприятиесі өзіңіз білесіз бетінде, оларға қорашу халықтың да табиғатын сақтау деген органдарында пристальный внимание деп айтасым келе. Соңғы жылдарда программалары бар. Бұл программа бойынша олар енді уже міне биыл ғана бір 260 миллионны кісілерге жаңа әлі бұл төрт жақты соглашение бойынша кісілерге тиесілі. Олардан да басқа да олардың пландары бар. Меніңше, менің көруім бойынша бұл олғы яққа бару деп айтасым келе и Тинжикан нефтехим өзінің имиджін көтеріп, именно табиғи салу бойынша үлесін кірді. Қазір кере нефтехим жамғиятының генерал директоры орынбасары баш инженер Ильфат Шарифуллиннің кеңешмеде жасаған шығышына қайтайық. Олға таба ол компанияда тирәк мұхитны сақтау өлкәсінде алып барылған шаралар, олға қойылған борышларын атады. Соны экономиялау мақсатынан да түрлі шаралар көрілген. Тұңғыш бұларында барған ішілер мұның бір мисалы. Нефтехим жәмғиятында атмосфераға шығарыла тұрған зарарлы газларының көлемін кеміту бойынша да планлы шаралар көрілі. 2008 жылдан компанияда атмосфераның пішірануын тікшіре тұрған автоматлаштырылған мониторинг системасы қолланылы. Мониторинг өзәгіне компанияның өзәк диспетчерлік пунктына һәм тирәк мұхитын сақтау бөлігіне һәр 20 минут сайын тиешілі параметрлар бойынша көрсәткішлер алыны. Бұл мәғлүмәтләр күн сайын республиканың экология һәм табиғи ресурстар министрлығына да юлланы. Узған атнада Ревда шәһәріндегі экструзия материалдары жетіштіре тұрған Экстрол заводы базасында полимерлар 2017 деп аталған халықара фәнни ғәмәли форум ұзды. Оның ішінде Татарстан һәм Германиядан, Свердлов һәм Челябі өлкәләрінен сәнәғәтнең шушы өлкәсінде қазанышлары болған компания вәкилләре қатнашты. Онда нефтехим жәмғиятінен 3 кіші доклад белән чықты. Марат Фатыхов, мәселен, компанияда пластиклар жетіштіруіне өстіру тенденциялары белән таныштырса, фәнни технологик үзәк белгечләре Ольга Трифонова белән Владимир Борисенко өздері жетекілеген лабораторияләр ішіне тұқталдылар.
Башка докладларда экстрол жамгетінің іші, пластиклар жетештіру, ішкерту, логистика қағылышлы проблемалар хам оларны халиту юлары көрсетілді. Мұна студентлар хам ғалимдарны жәліп ету зарурлыға айтылды. Әлігі шараның мақсатларынан бірсі ішліклі лімтелер орнаштыру. Мұнда сөз шимал жетештірушілер хаманы ішкертушілер турында бары. Ештірушілер аны дәуамлы болар деп фаразлай. Хамалға таба әлігі шараға жер шараның полимерлі продукт жетештіре тұрған танылған фирмаларын жәліп ету планнаштырыла. Компанияда пластиклар производствосын үстіру программасы ғамәлді. Нефтехин жәмәйеті генерал директор Азат Бекмурзинның чиратта кеңесінде онда қаралған чараларны тұрмышқа ашыруға тоқталып, айрым жиһаздарны яңарту, камилләштіру эшләренең торышы турында сөйләштеләр. Пластиклар заводының 9 айдағы эшчәнлегенә нәтиҗәдә ясалды. Заводта пластикларның яңа маркаларын үзләштерү, экология продукция сыйфатын күтәрү, кулланучыларга озату өчен әзерләнгән продукцияны үлчәп тору схемаларын камилләштерү максатыннан күләмле эшләр башкарылуын да билгеләп үтү зарур. Якын киләчәктә полиэтиленнең яңа бимодаль маркаларын үзләштерү, җитештерү процессының технологик чылбырын тагын да камилләштерү планлаштырыла. Один из самых современных заводов и автоматизация практически на самом высоком уровне, менее энергоемким, чем другие производства. Все автоматизировано, все видно. Мисал үшін полипропиленнің 83-48SM, 92-40M маркаларының сынау партиялары қолланушыларға жіберілген, оңай нәтиже алынған. Сыңғыларда қолланушыларының тәләпләрі продукцияның сыфатындағына түгіл, әуіні тұтыру, түру материалына дұртқан. Шул оңайдан подразделениеда шыдам материалдан ясалған полиэтилен қапшықлар қолана башлағанлар. Мұнан тыш сөз қою ұсылы білен қапқаш япқышлар ясауда хам, ротация юлы білен форма беру үшін қолланыла тұрған полиэтилен маркалары турында да барды. Кеңешменің икенші үлішінде доклад білен проект конструкторлық өзегі директоры Ирек Хайрединов шықты. Исігізге түшіребіз, өзек қызметкерлері керекли проектларын ұясы, ішлі тұрған производстволарыны модернизациялау мақсатынан оны өзгерту мүмкінліклерін тәқдим етті. Шулай ук капиталь ремонтлар вақытында көп кіне документлар ең бірінші оларға келебілеге. Ағымдағы капиталь ремонтлар вақытындағына да оларының саны 2200-ге жеткен. Өзек директор айтуынша документлар үшін жиһазларына турба өткергішлеріне автоматлаштыру системасын яңарту һәм ремонтлау, биналар һәм құрылмаларын ремонтлау, яңа техника монтажлау көбік ішлерін ола. Нефтехимда қуатты, сыйық һәм газ сыман халеттегі продукция жетіштірілі. Оларды қолланушыларға затқанша өлшерге керек. Мисал үшін бірінші зона өлшәулері аша тәулігіне 300-ден артық машина ауза. Алар пластиклар зауыда территориясында орнашқан. Узған елны тауған бір автомобиль өлшәу тізіліп, қолланышқа кіртілгеш 2 болды. Бүгін 24-ші контроль өткәрі пункті яндағысына реконструкция ясала. Біздің метал конструкцияларыны бойылар огнестойкой краска білен, хәм метал конструкцияны полностью обваривать тәдір. Қолды енді шлагбаумның көйірге, светофорның көйірге, зур баннерның көйірге и бүтін полностью металл профиль білен обложить. Әлігішіні башлауының түп сәбәбі өлшәуінің негізі дәулет стандартларына тұры келмәуі. Зауыттағылар мұны бередегі туфрақтың өзінчелігі білен аңлатты. Шуңа көрі негізіне субай қағып, тұрғызырға келішілген. Проект авторы компанияның проект конструкторлық өзегі білгішлері. Түзіліш үшлері Таспес Нефтехим Ремстрой тұрыстына екіленген. Біз келгенде олар метал конструкцияларына жиу біле шығырленелер еді. Пландағы үшлерінің көбісі енді башқарылғанды. Біздің мұнда енді бір монтажный звено үшлей, дұрт монтажник, сварщик. Қазір енді біз мұнда метал конструкцияны жеткіреміз. Мұнары профнастилдан бір кетіп қоямыз. Өлшәуіні яңартуының тағын бір сәбәбі бар. Ол да болса закон бойынша транспорт шарасы көшерге түшкен ауырлығы бойынша өлшәнерге тиеш. Әміңа қадар транспортның ғымыми ауырлығына белгіленген. Юл инспекторлары тәләпләріне тұры келісін үшін өлшәу системасына мақсус программы кіртілген. Бұ үшіне нәкміне өлшәуіні ясаған зауыт қызметкерлері башқарған. Машина келгеш камералар оша оператор көре машинаның номерін. Онан кірткеш машинаны өлші. Машина шыққан уақытта әр осьқа нагрузканы санап, өлшеп компьютер көрсетеді. Өзлері весі көтерілді 270 мм-ға. Шының арқасында шист арту, датчиктардың қарау жеңілді, потому что орасы зорақ болды. План бойынша реконструкцияны яқын арада тәмамлау қаралған. Есігізді түшіребіз, өлшәудегі сандар R3 системасына кіртілі. Андағы мәгілметіне бұғышке жәліп етілген барлық қызметкерлерді көре ала. Нинди камил жиһазғына болмасын, анығылық қорап, уақытында текшіріп тұруға керек. Сықтағылар шушы ішлеріні башқараларда енді.
Машиналар бір весовой пост ашағына кетмесілер, екі весовой пост аша кетелер. Шының үшін нагрузка бір весағына түгел, екі весаға болғаш. И машиналарының потоклары ойырым болашақ. Шының үшін бір көйда пробкаларда болмашақ. Реконструкциядан соң жайланманың нинди болашағын көз алдына кетірер үшін қолданышта болғаны янына келдік. Ол узған ел түзілді, һәм икенчесін ремонтлау мүмкінлігін тудырды. Автомат система шофер машина хаманда йүк турындағы мәгълүмәтні таба, шағыштыра, йүкнің көлемі белгіләне. Транспорт автоучеге кірген орында камера орнаштырылған. Ол машинаның номерін оқи һәм аның турындағы мәгълүмәтні таба. Компьютерға бұл турыда мәгълүмәт беріле. Оператор қол қойып машинаны тіркей. Бұл өлшау қатерінде өз ашаузан һәр транспорт турында мәгълүмәт һәм фотосы сақланы. Екінші өлшауда қоралған заманша приборларының барысы да мында орнаштырылған. Оның аша елына 5000-нен артық машина ауза. Шонысында белгілеп өтірек керек, өлшау қолданышқа тапшырылғаннан сын шикаятлер кемеген. Түгәлігі артқан. Екінші өлшауға да шондай үмітлер бағылай зауыттағылар. Көп еллар елік сафқа бастырылған производстволардағы контроль өлшау приборларының іш уақыты шыққан. Шуңадалар бүгінгі қағида тәліплерге жауап бере алмай. Соңғы елларда оларыны яңарта башадылар. Саллығына финанс шығымнары тәләп ителген бұл шара этаплап алып барылы. Бұл күндерде Ителенокисе заводының 13-ші сығында яңа приборлар монтажланы. Теманы Нұрыса Габдуллинін дауам ете. Бүгінгі текілі зор требованилар юғы. Допустим, бірінші зонда, екінші зонда 30-35 жыл ішілеген техника шлидри. Әқазір ұжы Ростекнадзор юғары требованилар предъявлять ете. Паспортта язылған оборудованиының неше ел ішілерге тейш, 10 жыл. 10 жылдан сын исправным ол, шлеме, шлемеме ұжы біз олыштырға тейш. Это все, чтобы повысить безопасность производства. Алыштырабыз бүтін ескірген приборларына, контроллерларына, алар орнына яңа высокотехнологичны оборудование қоябыз. Процесс бұл идара ету системасын яңарту тышқы установкаларда һәм операторлар бөлмәсендә алып барыла. Бире дә идара ету шкафы урнаштырылган инде. Гамәлдәгесе янында ул җыйнак булып тора. Установкаларда монтажланган приборларны шуңа ялга ошы бара. Компьютерлар куелган, квадрат ишмасы белгечләре аппаратчыларны яңа системадашларга йөретә. Біз бұлғанда насослар орнашқан құрылмада ішілер еді. Бірде екі дейсті насос, хәм оланың қар бірсіне контрол үші приборлары қойылған. Іске приборның ішкілішін ұсөтіп алғаш, тартмасын кесіп алалар, әйонғасы әріті бе абыштырыла. Менің құлда бұл әйбір идәрі ету системасының тышқы установкадағы приборының бір үліші, әмінәбісі ескесінің коробкасы, ол енді 20 ел қызмет еткен. Мұндағы приборлар түрлі көрсеткіштер бойынша күйленген. Бірсі мәселен, температураны контролда тұтса, екіншісі насосындағы хауа составы үшін жауаплы. Яғни атмосферада химик продуктлар пары барлыққа келсе, екі орында сигнал ішілі башылай. Насосныйда қам операторлар үлмәсінде деп оңлата заводның баш метрологы Алмаз Саляхов. Қобір объекттағы яңа приборларыны инде қолана башылағанлар. Продукция тұтыру қам ағызу эстакадысында прибор инде монтажланған, қам идарай түс системасына елғанған, қазір барлық күсәткішілер операторлар үлмәсіндегі компьютер мониторына шығарыла. Бұл сұқ Этилен оксид заводы производстволарындағы технологик шылбырының соңғы звеносы болып тұра. Біріде әзір продукциялар қабыл етілі, соқлана, автомобиль бойларына, хәм темір үл сестерналарына тұтырыла. Шыннан соң құланушыларға соталар. Мұнда елғышуға үл құйырға ерамай. Продукция тұтыралынды кіневой машинаға. Главный, чтобы контролирттерген, түгілмәштен, нормасын апыскайттерге. Вот. Мұнда біз гликоль, үтін гликоль тұтырабыз основном. Продукция ладно. А мне бы более на купле красится с поем бросить. Анда калибровка вар машина ларда. Шел калибровка воинча и по заявке не тут мне заявка берил ям. Шину воинча пускателя по счетчику и потом бесада учения. Процесс бірі идара ету системасы монтажлау бойынша планаштырылған ішлер тулайым тамамланғаш, операторлар үлмесінде еркінірек болашақ. Нұрыса Ғабдуллина, Артур Давлекаев, Нефтехим каналы. Су канализация һәм ағым суларын шестарту идарәсенең төп бурычы җәмгыят производстволарын әйләнештәге су белән тәэмин итү. Экологик тәләпләр елдан-ел кискенләшә барган шартларда идарә хезмәткәрләренә җәмгыятта кулланыла торган суның күләмен киметү, аны әрәм-шәрәм итүгә юл куйма буенча катлаулы мәсьәләләрне хәл итәргә туры килә. Шушы көннәрдә икенче сәнәгать зонасындагы бер градирныйны ремонтлый башладылар. Бу турыда тулырак алдагы материалда.
су канализация хамагым суларын чистарту идаресының 2-ші санағат зонысындағы сығы бередегі производстларыны әйленмәс су білен тәпмен етіп тұры. Олар қонамағында 7 зур градирны бар. Производстларының сапқа басуына бірнеше дистейл болуын есеп қолсақ, оларының ешін белгілеуі қиым болмаз. Эградирнилар шыннан да ремонтка мұқтыш. Реконструкция ішлерін башкару Тацпеснефтехим Ремстрой тресті қызметкерлеріне екленген. Біз келгенде алар градирнинің ішкі конструкцияларын сөйтіп, шетке шығара еді. Міне бұл шуын батарега ұшағаны суғарғыш болы. Бір градирнида шундай 9800 дәне суғарғыш бар. Бұл айтымамланғанша оларыны сөйтіп бітіру бұрышы тұра. Градирни ол заводлардан келе тұрған суны суыта тұрған әйбір. Міне келе, неден, допустим, Мишлер, Ненсу, Чедер, Менедер, Мамда, Араситиллер, Буинча, Капли Уловитиллер, Буинча, Мамда, Курсетиллер, Ленналер, Шула Расанан Чедер и Ниге Капли образоваться и тип Суна. Так не Суна, Алмаган Вахатта, она вентилятор на Пушалер, вентиляторная установка. У Сута, Сута, Суна, технологически не влен, 14-24 градусқа қадар су температурасы тұтырға керек. Төп жиһаздарға келгенде вентилятор, редуктор, турбомуфта, электрдвигательді ремонтлау, олардың таушалған частерін алыштыру қаралған. Мисал үшін вентиляторның диаметрі 25 метр. Оны алып қою, кері орнаштыру зор ұсталық сұрай. Озғына тайпылышта вентиляторның қонатларын сындырға мүмкін. Мұндай градирныда сағатына 9000 куб метр әйленіштегі су суытылы. Бұл ішлеріні күзгі қышқы чырда башқардың себеплері бар. Шынки есіде градирнылар тулы қуатына ішлей. Әсі алқын айтқаш әйленіштегі соның температурасы табиғи рәуіште түбенеге. Бір градирны екіншісін алыштыралы. Есть определенный план аналитического контроля, что біз придерживаться итерге тиешаны. Именно 14 градус керек аларға. Ол көтере аларның производительсіні мені пешлерден шығаратырған. Пешлеріні ақылаждат еті продукт шыға колонналарға мені. И, допустим, керек создавать определенную температуру. Реконструкция уақытында градирнының металл хам темір-бетон конструкциясы тулайым яңартылы. Шулайық су беру системы салыштырылы. 1 апрельге қадар барлық ішлерді тәмамланырға тиеш. План бойынша ел сайын бір градирны ремонтланашақ. Енді екісіңіне ремонтлесі қолған. Реконструкциядан соң производстволарына тиешті температурадағы әйленіштегі су білен тәпмен етуде әлбетте проблемалар болмаяшақ дейді білгішлер. Мұнан тыш көптен түгіл цехның су шығарту бөлігінде 5 жылға 1 тапқыр капиталь ремонт ұзған. Алыштырдық запорный арматуралар нагнетанияны по абиссольной воде. Қават алыштырдық водларыны ашуы фильтрларға. Алар уже шеріп біткен, уже енді неше еллар бойынша анда нетіп заелице итіріп. Қават капитальный ремонт бака нейтрализаторы ясыйбыз. Ол бит біздің по природоохранным мероприятиям ең главный айвар. Хойрат Мухаммедханов, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Шушы күннерді іші ешлерінің біздің заман 5-ші телевизион фестивалінің көмі арияғы зонысы бойынша сайлап алу туру ұзды. Онда жеңішілер Қазанда ұзажақ финалға өтті. Қатнашылар арасында Нефтехим жәмғиеті командасы да бар. Фестивальден қысқаша репортаж тәқдим етебіз. Әзірлену бойынша нұр әзірлендік, дұрысынша екенде. Қай бір қатнашының біздің отдельно талантларын деп айтайынды аштық өзінше. Ришат қына түгіл фестивальда қатнашушы хәр кім бұ күнді сәхінеге нәқ шулы тілек білен шыққандыр. Хәр кімнің туған яғына, өзі ішлеген коллективіна жиңу шантлық білен қойтасы келгендір. Әмі финалға шығу, әм ең күшті коллективлар білен күстін ашу бәқіті озларға ғына насып бұла. Тек аңға қады бірінші сөз білен фестиваль турында. Ол бұйыл 5-ші тапқыр ұздырыла. Керек бейт Нефтехимға 50, ә аңға 5 еш. Біздікілерінің шығышында бұ екі сон бірнеше тапқыр тілге алынды. Әйтіре керек, бұйыл компания донын бары тек 9 кіші ғана яқлады. Һәм олар бірнеше номер тәқдим етті. Ә иң мөһиме, олар барысы да финалға узды. Шул рәвешле коллектив Қазанға тулы составында барашақ. Мы изменили традиции. Днем на работе, а ночью на репетиции. Әйе, оларға іш білен репетицияларыны оралаштырырға тұры келген. Шулай да ешлік-ешлігінде, бірсі де зорланмай. Күндешілер күшілі, жингуға ашаны зор бұлса да, ұяулықны юалтырға йорамай. Хәр шығышына дұлқынанып қорады алар. Жингушілеріні иғлан еткенде, ішкі кечерішлері қатты тұшқа беріп шықты. Первое место публичное акционерное общество Нижнекамск Нефтехим. Енді Ришатқа керелетіп қайтайық. Ол нәрсе айтыр екен? Міне биылны біздің бик әз уақыт болды әзірленерге. Сахнаға шығып бүтін нәрсені көрсеттік, бүтін өзі біздің білген нәрсені.
Әйе, жиңгі дипломы нефти химиклар коллективында. Инде финалға әзірленірі керек, олар онда да сынатмаз. Компания жетекшілігі һәм правкомы, олар ішләген хызмет коллективларда шуңа үмітләне. Дүрісе Ғабдулина, Роман Мальцев, Нефти Хим каналы. 1967 елның августында Имамдиновлар түзілі тұрған шәкәрбізге көшіне. Ғайлә башлығы Нефтехин жаңмәтінде 40 елға яқын аппаратшы болып ішілей. 80 яшын тұтырып келуші қызмет ветеранлары білен Нұриса Ғабдулина аралашты. Сүзібізіні Имамдиновлар ғайласы барлыққа келуден башлай ғалы. Заводтан екі егітіні Бейік Ватан соғышында қатнашқан ветеранның хәлін білге жіберәлер. Хужабеке қунаққа көрші қызларына шақыра. Бір көруден ғашық бола Шамил Федораға. 9-шы класта таныштық қызаным білен. Бұл енді ұлы жігіт еді. Бір-бірімізге хат жаздық әлі біз, әлі біздің Ілмері әлде ол хатларына фазанда да. Ой, мама, дай, шундай письма писали вы, да, говорит друг другу. Мой синий глазенький, деп, ол мен аматур, шундай нелер. Мен там, неужели біз шундай лаской болғамыз екен еш уақытта? Қыз мектепті тамамлағаш, некақлашалар. Егітке ұшақта 26 еш бола. Қазаның органик синтез заводында үлкен аппаратшы болып ішілі. Олай ғана да түгіл, енді қызмет қызыл байрағы орденіна ие. 26 еште алды мен. Шынан сұң мен әке өшіктейдер, ол мағам ұсам шықмаз еді ұшыда. Бәкірашы жығылды. Лемаев, мен, ұнасын, өлі біттілер енді бітінсіне. Флюра түбән қамыға көшерге тілей. Юғысы Қазан қызы ол, үші де бар, екесі де институтта оқи, иліне міне-міне фатуи берешекілер. Шынды яраттым түбән қамыға көптен өгінді. Ипташ қызыма келген едік. Қонаққа, емі Жамил? Ипташ қызыма келдік де, проспект дейм. Строителей. Ол мұны шау шешегін. Мұнда шымды порядок, чиста, біргіна орам. Өт мен ақты шешеклер. Мұна соң общественный центр. Дебат әті алты дірейік. Мұна қазір ресторан Кристал деген енді. Мұна шыл бір общественный центр бар еді. Бұ 1968 елінің августы бұла. Олардың Ноэль обылары өзлеріне сыйындыра. Әйінде 5-ші сентябрді Шамил обы 1-ші синтетик каучук заводының түзілі тұрған И-2 сыйқыны үлкен аппаратшы боларақ ішке шыға. Оны келіп жіберуде қатнаша. Графикқа қоялар әлі жібергенше бүтін оға тұрған жерлерін газ шығара тұрған жерлерін бүттірі керек оғайды. Газ салдырға керек. Айта-айта, қышқы суықларда мәнеп жерге тұр келденді. Ол иыларда тәжірибәлі білгішлеріні түрлі производстволарының күйбілеу жіберуге жәліп еткенлер. Егітбанын жібердік, тоже көрер өйттім. Анасы бұқаға шақырдылар. Оны жібердім. Бір сықтан, екінші сыққа көшкенде де бар. Оқырға керек көп, білдірге керек. Оқу дегеннен, ғойля құрғаш оларға институтына ташларға тұр келі. Нәрсі мұнда келгеш, бірге біз химический техникум бітірдік. Институтқа кірген едік, институтына енді біз не получилось, потому что бала бар, баланы қойырған жоқ, ұзақ оқырға. Әлік мен лабораторияда шейдерем, анар соң ғайсызға көштім енді. Потому что бұқиымыз да, смены ішіліп болмай, бірінші сменаға, екі біздің бірі біз біргіні смен, ато баланы передавайды дәдер екі смена бойынша проходнойда. Садиклар ең ойды уақытын әлі. Бұ уақытта Шәбие ауылы да бұла, нефтехимиклар шәхәр түзілішінде де актив қатнаша. Міне тігінде бірнеше жерді бар еді. Әлінде қолсыз бір бабай, көп кіші мұж біледір. Ең құры жерді алмағашылары бізге әлі. Өт ашағыз қызлар алма береді, суға барадырық ішерге. Шыл стройкада ішілігенде енді. Тұрмыш өз кейіне дуам еті. Имамдиновларға башта 2, аннан соң 3 бөлмелі фатир берелер. Бірі де қызлары туа. Мен ішіледім ғаз спасательный станцияда, лабораторияда. Инженер химик болып. 37 ел. Бір жерде ішіледім гүл. Елік бірінші атырятта ішілеген, мұна соң үшінші атырятта. Мисал Ахмед Валерьевич Вафин еді біздің. Бек шынды дружный ішіледік біздің атырят. Ең дружный атырят еді енді. Бүтін бейремлеріне бірге ұздырадыр еқ. Туған кімдер, Мисал Ахмед Валерьевич, әлден ұтмей әлі, туған кімдер білен пыздар білейді, телефоннан сілеші, Флюра апа деп. Пенсияға шыққанша шушы коллективта ішілі Флюра апа. Әміне Шамил абайын аштан тоқтауына да көптен төгілгіні. Пенсияға шығуға автомобиль транспорт идарасына темірші деп шақырғандар аны. Әйтерге ұнтқанмын, бірінші күндері бойынша айтыл темірші? Физи қызмет. Яшы болса да бұл Шамил абайын қорқытмай, чүнкі ол спорт білен дос бола. Мен шаңға бұл лыжник, бәрінші разряд менім. Лыжникнан башқа спорт бойынша таған заниматься етемін. Жегірдім деген хоккейда ойнадым, волейболда, футболда.
Бүгін ике хизмет ветераны язмышларынан қанағат болып, балалар, анықлары тұрмышына сүйініп, анықшықларын тәрбиелеуде ярдәм ете берді. Эшләп иткен коллективларында да оларны онытмыйлар. Хәзер вакытка вакытта уат ел сайын шақырға. Әлі мен бірісінде, юқ, жерінен ұзында болдық. Ошында автобус бұл алып кетелер, автобус бұл алып кетіп келіп қойғары керек. Ну, башқа заводларда алып келелер енді қажанды, бөлетлер, ақшада берелер енді. Этилен провод, әлі мен неден, ашық сұйылда ашыладым. Ну, хәзір біркешілеген кішілерді әзейді бетінді. Башқа заводларда, башқа заводларда қойда ашыладым мен. Онда енді көп қолмады. Әфлеропаның тілінде қаман түбен кама. Красный ключлер біздің енді мотор. Аннары тіге шалодан келіп кіресің городқа. Тіге яқтан кірсең де, особенно бұ яқтан қазір. Бүтін город прям көз алдында бүтінісі көрініп тұрайым, мотор жұндай. Жерегілен шап кетейін де, ой, бұ менің шахарым бит деп. Мәскеу әбіне жердім ұндықларды қарарға. Ой, Краснокаменный Мәскеу дейлер енді. Қызылташ, қызылташ, қызылташ кіруғым. Бірінсе көзіме көрінбей, тезірек шушында қайтасым келе. Мені шындай ғады, шулық уақытта бай тарихлы ветеран химиклер ғайләсінде қунақта болып, Қожабекке пішірген қамыр ризықлары һәм оларның бақша жемішлері білен сыланып қайттық. Нүрісе Ғабдуллина, Ләйсән Сәйітова, Нефтехим каналы. Темір ел транспорт идарасы қызметкерлері локомотивларыны қышқы шырға әзірлей. Ремонт сақыннан репортаж сәғдем етебіз. Ремонт үшін керек болған көп детальдарын сықтағылар өздері ясай. Береде тәжірибелі құрушылар, фрезершылар һәм заманша іш станоклары бар. Құрушы күнәрін өздәштірген Николай Федоров Нефтехимда 37, әбу сықта 18 ел ішілей. Сызымны алабыз, ана заготовка, есе специальный керек болса, специальный заготовка алып келер, ана кесәбіз, неде механический пила бар біз, шында кесәбіз, ана токарныйға, токарныйдан фрезерныйға, фрезерныйдан нашылай далбашыйға келе, сверлильныйға бара. Бұл окончательный өзімізден келгенін өзімізден ішейміз. Бізден келмегенін уже рымызға кетер. Анда уже специальный станокларда. А өзіміздің станокларда іштей тұрған айбірді. Барсын мұнда ішейміз. Вагоннар ремонтлы тұрған сеққа талкатель деген айыр ұлайын. Шынан заказ келді, шынан ясаймыз. Біздің постоянны қызыл ай, біздің тепловозлар, алар график бойынша ремонтқа кірелер, график бойынша шығалады. Аларның апрельдеріне бақытлары жоқ, алар каждый өзінің бақыты біле шығады. Мұнда келгәш көп әйбір ішерге тұру келдейді. Мәлік токырғына болсын, мұнда қазір бұл сеққа келгәш бүтін станокна асфуа етті, ырымызы да ұқытып шығардылар. Станочек широкий профиль қазір, бүтін біз. Біз мұнда үшеу үшлейміз, ұқып шыққашын қызығырақ болды, ес шағында қызық болды. Темірден әйбір аласын да бұшқына, бір аунап атқан темірден аласын да әйбір қырасын. Ұшап кетті, сонан кіл ішлейміздің. Әтепловызларға елына екі тапқыр апрель қам октябр айларында техник текшіру ұздырылы. Ондан сыңына техника ғымын құланылыштағы темір еларда қарекет еті құққы берілі. Олда етілгенше мұның үшін ғымын құланылыштағы еларда еруге қағылған қағидаларын өтеу техникаға текшіру ұздыру мәжбүрей. Анысық коллективі да яқшанлап, көргенігішсе өз вазифаларын түгел башқары. Ойрат Мұхамедханов, Роман Мальцев, Нефтехим каналы. Қызметте шауазы газетсының бірінші саны дүния көруге 21 октябрда 25 ел тулы. Ол предприятиенің директорлар советі қорары біле ұйыштырылы. 1992 елінің реклама боларақ, ойына бір тапқыр 900 дана тираж білен шыға қам сықларға торатылы. 1993 елінің ғинвар айынан есе дайым ерәуіште отнасына бір тапқыр 4 бетілік газеті болып бастырылы. Қызметте шауазының бірінші редакторы етіп журналистикада зор тәжірибесі болған Федор Ермаков белгілене. Редакция штатына бір машинист қам хабарши алалар. Машинист, анасын компьютер дизайнеры вазифасын ұзақ еллар Уәзиле Мұхаммедшина башқары. Бұй екі кішейінді пенсиеді. Әміна газетіға қаберші болып келген Нұрыса Габдулина бүгін дәшілі. 25 ел ішінде газетінің езі өзгерді. Тематикасы ғына шул. Иқтибар өзегінде қызмет кішісі қам оның мәтфәғатлері. Ұзған атаны біздің қабершілер әне шылай көрді. Программа бізіні башынан қуары елмағаннар иқтибарыны. Біздің тапшырулар білен media.inkainha.ru сайтынан таныша аласыз. Мен Айрат Мұхамедханов, сіздің білесі ол болашам. Үш атнағыз ұңышлы өтсін, есен, емен болығыз.